Сәлем менің құрметті көрермендерім. Бүгінгі біздің жаңа мастер-классқа қош келіпсіздер. Бүгін көңіл күйім тамаша, сіздердің көңіл күйлеріңіз қалай? Бүгінгі жаңа мастер-классымызда мынандай керемет, баршаңыздың үйіңізде бар, баршаңызға таныс диванға осындай керемет дивандық тігеміз. Ол үшін өлшемін аламыз. Диванның өлшемі жалпы ұзындығы 3 метр 40 сантиметр. Жалпы 3,5 метр мата аламыз. Ал отыратын жері 70 сантиметр стандарт. Спинкасы 45 сантиметр. Ар жағына түсуімен 15 сол аралығы 25 сантиметр болсын, артына түсіп кету үшін. Бұл дивандықке біз мынандай әдемі, керемет, изумрудный жасыл түсінен тігеміз, қыздар. Қараңыздаршы, қандай богатый, қандай әдемі түс, қанық түс. Оған мынау барлықтарыңызға өткен сабағымызда көрсеткен мына қаншайым деген әдемі розасы бар. Кружевамызды қолданамыз етек жағына. Видеодағы дивандығымде біз богема роза деген кружеваны қолданғанбыз. Өзі мына көктелген, жұмсақ велюр, жұқа велюр болады бұл. Астында мынандай синтефоны бар. Бұл базарда сатады. Перделердің фурнитурасы сататын жерлерде сатады, қыздар. Іздеп көрсеңіздер болады. Бұны көктелген, арасында мынандай пайеткасы бар, серебристый. Матамыздың мінекей мен чистка жасап алдым. Мына артық жерлерін қиып тастадым. Салбырап атқан жерлерін мінекей осылай тазалап алдым. Мына жерде теңде 3,5 метр мата бар. Ұзындығы, біздің диванымыздың ұзындығы мінекей шығып тұр. Ал енді бұның ені қанша дейтін болсаңыздар, мына дивандықтың тігетін матамыздың ені бар болғаны 150. Мына ортасы мінекей. Бұл деген сөз біздің диванымыздан біз жаңа 15 сантиметрлік біздің кружевамыздың размері диванымыздың иегіне түсіп тұратын жер, 70 сантиметр біз отыратын жері, және де кішкене бір 5 сантиметр диванның ортасына кіретін есептейміз. Және де спинка арқа жағының жауып, артына сәл түсетін қылып есептеп тігеміз. Енді бұның мынандай астары жоқ болғандықтан, қыздар, мен осыған под цвет мынандай сатин сатып алдым, мінекей. Қараңыздар. Екеуі үйлесіп кетеді. Енді осының екеуін қосамыз қазір. Астарын тігіп аламыз бірінші. Сосын барып кружевамен менің видеомды соңына дейін көрсеңіздер, нәтижесін көресіздер. Пішіп, бұны қолмен қалай көктеп шығатынымыздың барыстарын көресіздер, барлықтарын. Бірінші қолмен жинап аламыз, қисайып кетпеу үшін. Сосын машинкаға саламыз. Одан кейін нәтижеге жеткенімізді көресіздер. Видеома лайк басуды ұмытпаңыздар. Біз сіздің бір ғана лайктарыңыз маған таудай күш қуат береді, және де шабытымды оятып, одан әрі сіздермен керемет мастер-класстармен бөлісетін боламын, достарым. Құрметті көрермендер, міне дивандығымызды бірінші былайынан міне төсеп аламыз. Мына бетін төсейміз. Оның бетіне мына астарын төсеп аламыз, бетіп. Мінекей, бар жағын қойып аламыз жерге. Полға жайып алдым. Сондай ыңғайлы болады. Міне өзіміздің диванымыздың ұзындығы 3,40. Мен артығымен 10 сантиметр алыппын. Енді плюс-минус 5 сантиметр былай-былайына кеткен өзінде диванның шетіне кіріп тұрады дегендей. Енді мына жағы кіттай астары қисық кетеді. Сол үшін мен сабынмен бірдей қылып сызып алдым. Мына стразы, мына пайеткісімен бірдей қылып үстімен жүріп отырдым да сабынмен. Енді сонымен қолмен бүйтіп көктеп алдым. Барлық жерін, шеттерін көктеп шығамыз, қыздар. Қолмен көктеп шыққаннан кейін мына жерге келгенде кішкене бір 50 сантиметрдей мына жерден тоқтаймыз.
барлық жерін тап осы жерге келгенде углге тоқтаймыз, оң қаратып аламыз да бірдей машинкаға саламыз. Оны да сіздерге видеода көрсететін боламын. Міне мына жағын қыздар, мына тесік өзі материал кромкасын мен чистить еткен жоқпын, сол барымен тігіп жатырмын. Тез және оңай дивандек бұл. Мінекей асықпай өстіп жүріп аламыз. Ешқандай қыртыс болмау керек, ғыржым болмау керек, жіптер свободно жату керек. Қазір бұл жақты тігіп отырмаймыз, уақыт құртудың қажеті жоқ, оны аударып үстінен жүреміз, бітті. Енді машинкамызды туырлап аламыз. Мына ширина стежки дейді ғой, соны орташасына қоямыз, 3-ке. Мынау длина стежки, бұл 2-де тұру керек. Ал мынау строчка. Строчка кәдімгі АБ тікіске қойып аламыз да, жіпті беріп отыратын жақтан. Оны тоже среднейге қойып отырамыз. 4 квадратиктің ішіндегі, это средний. Мыналар уже майда қыса береді, бұлар уже. Мынау кеңейте береді жіпті. Мінекей, бәрін өткізіп қойдық, дайындап қойдық, қыздар. Мінекей, біздің дивандегіміз жасыл түс болғандықтан мен шөрнектің ішіне салатын невелерін дайындап алдым, толтырып. Мінекей, бәріне дайынбыз. Мінекей, бәрін дайындап қойдық. Енді жасыл жібімізді өткізіп қойдық. Асты үсті жасыл жіп болу керек. Жіптің номері 40-шы размер, кәдімгі тігуге арналған жіп. Мінекей, қыздар, біздер мынаны ішінен қолмен көктеп шыққаннан кейін оны аудардық. Кішкене ғана орын қалдырдық. Мінекей, мына жағынан өстіп аударып алдық. Енді мына ұзын бұрыштан мына жағынан бастап ары қарай кете береміз. Мына жақпен бүйтіп тік кете береміз. Дәл өсіп тартып тұрып. Мінекей, қыздар, бүйтіп тегістеп алып, лапканың астына саламыз. Велюрын бетіне қаратып тігеміз. Мінекей, осындай тігіспен кете береміз енді. Тағы бұлай тартып жібереміз да. Астарымен әдемілеп бірдей қылып тігуге тырысамыз. Міне астына мынандай тігіс болады, мына жағына мынандай тігіс болады. Сол кезде біз уақыт құртпаймыз, ішін қайтадан тігіп жүрмеңіздер, болды, ол ішінде көктелген көрінбейді енді. Енді мінекей бәр жағын, мына 4 жағын бәрін тігіп болғаннан кейін, қыздар, міне қолмен мынаны бүйтіп көктеп шығамыз. Мінекей. Әр невесіне мына узордың үстін бүктеп шыға береміз. Бұның арақашықтығы примерно болады 10 сантиметрден екен. Примерно 10 сантиметрден әр мына узордың үстінен бүктеп кете береміз. Мына узордың үстінен. Солай, чтобы мына розочкалар көрініп тұратындай қылып. Сосын тағы бір жағдай бар. Мына пайетканы жабу керек. Үстімен өтеміз. Сол кезде бірдей болады. Бірдей мынандай желбір юбочкамыз дивандегімізге түседі. Мінекей. Қазір бұны тік болғаннан кейін үстін мынандай бежевый жіп қылып, астын жасыл жіп қалдырып, машинкаға салып жүріп аламыз. Содан кейін қақ ортасын тауып алып, бұның ұзыннан бір рет машинкамен жүреміз. Содан кейін дивандегіміз дайын болады. Мынаны бүйтіп қолмен жинап келе жатырмын. Міне жасыл жіппен, мына жерден қара жіппен сіздерге көрсетіп жіберейін. Көрінбей тұрған шығар деп. Міне бүйтіп. Мына жерде мына узорда мен айырам, сол кезде бүйтіп қайырамын. Сол кезде мына кружевамыздың үсті мінекей тесіма сияқтысы мына пайеткілерді жауып келе жатыр. Міне. Сол үшін осын үстіне сәл шығарып қырап алып кете береміз. Міне. Қыздар, мінекей мына жер жалғанған екен көріп тұр. Сол жалғанған жерді бүйтіп бүріп астына жіберуге тырысамыз. Көрсетпеуге тырысамыз.
Мінекей мына кружевамызды бүйтіп тіккен кезде қыздар мына бүккен жағымыздан қаратып тігеміз. Қарама қарсы тігуге болмайды, өйткені мына жағын көтеріп жібереміз. Өзіңізге де ыңғайлысыз болады, уақытыңызды алады. Кружевам шетін міне бүйтіп қайтарып қойдым. Сәл бүйтіп қайтарып тіге салдым. Енді қараңыздар. Мінекей былайынан диванымызды жауып тұрған кезде мына астындағы желбірі өте әдемі сондай көрінеді. Желбірлері де әдемі, бірыңғай түсті міне. Ақырғы екі неуеміз қалды. Ортасынан бір өтеміз. Мына астары бейтіп неғылып кетпеу үшін ортасынан, қақ ортасынан бейтіп бір сызық, бір тігіс өтеміз. Екі шетіне, отыратын жердің екі шетіне, міне мына жеріне липучка тігеміз. Ол липучканың қатты жағын диванға тігіп қоямыз да, қолмен тігіп шығамыз. Сол кезде мынау екі шетінен бейтіп жабысқан кезде диванның шетіне отырған кезінде мына жақтары қимылдап кетпейтін болады. Өйткені екі жағы, диванның екі жағы ұстап тұратын болады. Мына липучка міне жұмсақ жағын мына жақтан бастап тігеміз. Мына жағы енді диванның астынан түсіп тұратын етегі болады. Ал мына отыратын жеріне мынандай ұзыннан отыратын жеріміз 70 қой, 70 сантиметр осындай ұзын липучка қоямыз. Ал қатты жағын диванның өзінің мына қапталына тігеміз. Сол кезде дивандек төселген кезде бүйтіп барып жабысады да, диванның қапталының ішіне кіріп, мына жағы міне кіреді мына. Бүйтіп кірген кезде мына жағы қимылдамайтын болады. Бәрі түсінікті болған шығар. Міне құрметті көрермендер, мынау біздің диванымыздың етегі, мынау міне орындығы, 70 сантиметрге дейін орындығы болады. Қалғаны міне спинкасына, мына ортасына кіретіне бір 10 сантиметр кетсе, қалғаны мінекей спинкасын жабады. Енді осының дәл ортасы, мінекей мына отыратын жерден спинкасына дейін 130 сантиметр екен. Ол 130-ның ортасы 65 болады, мінекей. Не 65 міне. Сәліне жердің тұрсын. Мне мынау 65, мінекей, примерно мына пайетканың үстіме мына ортасынан тігіп шығамыз, тіке-тікіз. Ол үшін астары бұлай я олай кетіп қалмау үшін екі шетінен мен тағы инелерді қыстырып өттім міне. Бәр жағына. Ортасына да түсірдім міне, ине, және екі шетіне. Қисық кетпеу үшін. Бірінші бұлайынан төсеп алдым. Көріп тұрсыздар, я? Содан кейін, өлшеп болғаннан кейін, екі шетіне ұстап отырып төсеп, инелерді қадап отырып, ортасын қадап келдім. Енді ортасын мен тіке тігіс жүргізген кезінде, мына жаққа кетіп қалмайды мата, я мына жағына артық кетіп қалмау үшін. Ал енді ортасын тігіп шығамыз, сонымен дивандегіміз дайын. Мінекей құрметті достар, міне астымыздағы инелеріміз көрініп тұр. Мына ортасынан біз қазір сызық жүргіземіз. Түзу тігіс. Міне тіке тігісте тұр АБ деген. Мынаны үлкейтемін. 3,5-ға қоямын. Сол кезде жақсы болады. Міне мына ортасында инені алып тастап, осы жерге лавкаға кигізіп, бісміллә деп кетеміз. Жақындағанда инесін алып тастаймыз да. Өте үлкен покрывал болғандықтан кейін үйреніп кетесіздер бір-екі рет тігіп. Екі жағында инелер ұстап тұрады қыздар. Астары ауып кетпеу үшін. Мінекей достар, мынандай түзу сызық түсті. Міне мына жағына үлкен, мына жағына көп кетіп қалған жоқ. Мінекей мына алдыңғы жағы былай. Міне қандай түзу, әдемі, качественный, сапалы тігіс болып шықты. Достар, қазір енді мен осы бір тіке тігісті тігіп болғаннан кейін 70 сантиметр ұзындығы бар липучканы екі жағына тігіп болып, диваныма төсеп сіздерге нәтижесін көрсететін боламын. Экраннан алыстамаңыздар.
менің видеомды соңына дейін көріп лайк басуды ұмытпаңыздар. Және де менің TikTok, Facebook каналдарыма да кіріп видеоларымды тамашалауыңызды ұсынамын.